Данияда 12 адам шұжықтан уланып көз жұмды. Өнімдер Копенгаген маңындағы ет комбинатында жасалған. Ұлттық азық-түлік институтының мамандары тағамнан қауіпті листериоз бактерияларының табылғанын айтады. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, кәсіпорын дереу жабылып, өнімдері дүкен сөрелерінен алынып тасталды. Ал дәрігерлер бұл дерт әсіресе балалар мен қарттар үшін өте қауіпті дейді. Билік өкілдерінің мәліметіне сай, былтыр қыркүйек айынан бастап листериоз індетіне 20 адам шалдыққан, ал оның 15-і соңғы екі айда тіркелген.